Ата әлемге әйгілі Димаш Құдайбергеновтың отбасында үлкен мереке. Әншінің ата-анасы Қанат пен Света Айтбаевтардың шаңырақ көтергеніне 25 жыл. Күміс тойын тойлауда өнерлі жоп. Мерекеге спатыс келіп тұр. Бүгінгі мына презентация. Сондықтан жақсы аталып жатыр деп ойлаймын өзім. Әрине, қазақта күміс той, оның үстіне күміс жақсы көреміз. Мен қараңыздар, мен күміске малынып тұрмын. Содан ақ біле беруіңізге болады 25 жыл бірге екенімізді. Атаулы мерекені олар жұлдызды достарының ортасында атап өтуді жөн көрген. Оның үстіне бүгін олар отбасылық қуанышының қарсаңында ұлдарымен бірге жаңа жеке кәсіп ашып отыр. Димаштың сыйлығы бұл ғана емес, ол әкесінің анасына арнап шығарған «Сағындым сені» әнін өңдеп өзі айтты. Бұл ән шындығында да менің жас кезімде дүниеге келген ән. Енді бізге бір тосын сый болсын деген болса керек те, Димаш соны әдемілеп өзі жасап дайындап, дәл осы күнге орайластырып KQ Music платформасына жүктеген екен. Сондықтан қуаныштымыз. Енді әрине ұнады. Димаш орындаған әнінің қай-қайсысы бізге ұнайды. Сондықтан тыңдармандардың да көңілінен шығатын шығар деген үміттеміз. Тек қуанышты күндеріңіздің куәгері болайық Айтбаевтар отбасы. Алтын тойыңызға келейік келесі жолы.